Кеш жарық, құрметті көрермен, ауыл шаруашылығы саласына қаражат жеткіліксіз. Сол үшін мемлекеттік бағдарламаға өзгеріс енгізу қажет. Бүгін салаға жауапты министр Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Жалпы қазіргі таңда агроөнеркәсіптегі цифрландыру қалай жүзеге асып жатыр? Өнім экспортын 5 жылда 2,5 есеге арттыру жүзеге аса ма? Бүгінгі бас тақырып ауыл шаруашылығының дамуы. Студияда Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығының бірінші вице-министрі Арман Евниев. Арман Қайратұлы, қош келдіңіз студиямызға. Жалпы министр Мырза қаражат жеткіліксіз деді салаға. Нақты қандай бағыттарға жеткіліксіз? Жалпы қанша сома бөлінген ауыл шаруашылығына? Енді жалпы мынандай салыстырма келтірді мана осы алқа мәжілісіне талқыланған кезде. Мысалы, 2015 жылда қабылданған мынау мемлекеттік бағдарлама, мына агробизнес 2020 деген. Сол кезде жалпы осы 5 жылда 1 триллион 400 миллиард теңге қарастырылған болатын. Енді ол бағдарламаны мына жаңа бағдарламаға қайтардан ауыстырып, мына 2017 жылы жаңадан бағдарлама қабылданды. Бірақ оның қаражаты 1 триллион қаражат қысқарды. Бір жағынан, екінші жағынан біз мына енді девальвациядан өттік. Сонда енді былай қарағанда өте мына салаға мынау қаражат енді осыны айтып отырмыз біз, жетпейді деген. Ал енді нақты қарайтын болсақ, қаражат бізге не үшін керек? Мына енді жаңа өзіңіз айттыңыз, мына елбасының жолдауында үлкен осындай тапсырмалар, осындай көрсеткіштер қойылып отыр. Оны біз қалай шешуіміз керек? Алдымен біз мына техникадан бастауымыз керек. Мына техниканы жаңартуымыз керек. Мысалы келтірейік, біздің мына техникамыздың 70%-дан жоғары мына енді өзінің мына моральдық және мына өзінің толық өзін-өзін жұмыс уақытынан шыққан, амортизациядан біткен. Иә. Оны толық ауыстыру керек. Оның үшін жылына қаражат бөлу керек, сатып алуға, немесе оны мына субсидия беруге. Мысалы, ана несие алған кезде шаруашылар оларға мына не процент ставкасын біз жеңілдетуіміз керек. Осыған қаражат керек. Екінші жағынан не керек тағы? Тұқым керек. Тұқым шаруашылығын біз енді қарайтын болсақ, мына тұқым шаруашылық 300 шаруашылар бар. Элиталық және мына бірінші репродукция шығаратын өндейтін шаруашылықтар. Олардың әрқайсының манағы мәселелер. Техникалары жоқ, тыңайтқыш ала алмайды. Мына басқа мына өсімдіктерді қорғайтын химия заттарын ала алмайды. Басқа мына мысалы бүгінгі мына талапқа сай технологияларын қолдана алмайды. Мына жабдықтар, қажетті жабдықтар жоқ. Соның барлығына қаражат керек. Ал олардың барлығы мына технологияға байланысты. Егер де біз мына шаруашылықтарға, мына тауар өндірушілерге егер де мына техника жеткізе алмасақ, мына агрохимия мәселелерін шеше алмасақ, манағы тұқым, дұрыс тұқым бере алмасақ, ол мына қайдан дамымайды? Қайдан дамымайды? Жақсы, Арман Қайратұлы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмыз, сіз сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сұрағым, мен Меншин кезіпке тұрамын Қарағаш районында. Бізге ауыл жерінен телім алуға бола ма жерге? Біздің ауыл шаруашылығына малдарымыз жайылатын жайылым жоқ та, соған телім алуға бола ма бізге жерге? Түсінікті. Енді жер мәселесі ол белгілі. Енді өздеріңіз білесіздер, мынау негізі ауыл шаруашылығы саласына арналған жерлерді ол мораторий жарияланған. Бірақ та сол жергілікті мына әкімшілікке барып, сол жерде сол толық тақырыпты, толық мына мәліметті алуға болады. Мүмкін ол әлгі жеке қосалқы шаруашылығын жасай ма, немесе мынау кооперативке қосыла ма? Ол әкімдікпен шешілетін мәселе. Ол әкімдікпен шешілетін мәселе. Жақсы, түсінікті. Жаңа сіз субсидия туралы айтып қалдыңыз. Министр бүгін саланың қайтарымы да мәз болмай тұр деді. Мысалға 15 субсидия тиімсіз екен. Енді ары қарай не істейсіздер? Субсидияны қысқартасыздар ма? Біз мына жерде осы бір-екі айда талдау жасадық. Осы субсидия, жалпы субсидия жүйесін, мына субсидиялардың санын,
мына субсидияларының тиімділігін. Сонда енді мысал келтірейін. Біз мына өткен 6-7 жылдың аралығында мына субсидиялардың жалпы негізі көлемі 4 есе өскен болатын. Ал мына өнімнің мына шығармашылығы, мына өнімділігіміз мына 2 есе ғана өскен. Сонда мына жерде сәйкес болмай тұр да. Енді түсінікті, оған уақыт керек. Бірақ та сонда да енді бірақ қалайтын қарап жатсақ, мысалы, біз әлгі субсидияны мына 1 гектарға таратып беріп отырдық. Онда мына шаруашылыққа ол әлгі не техника алмайды, не әлгі салығын төлей алмайды, не басқа бір жаңа технология, тұқым деген сияқты. Ешқайсына жетпейді жай әлгі. Енді жері көп болса, әлгі бір той жасауға болады, немесе тағы бірдеңе сатып, машина сатып алуға болады. Сондайға жетеді. Бірақ та нақты мына технологияға салуға оның мүмкіншілік ашпай тұр бұл субсидиялар. Сондықтан біз барлығына мына әлгі субсидияның оның әлгі мағынасын біз өзгертуіміз керек. Бұл субсидия ол қандай затқа жол ашу керек? Мына жаңа технологияларды қабылдауға, мына жаңа техникасын жаңартуға, мына өзінің мына жаңа бұрын енді бір инвестициялық жобаны ашып жасап бір мал алама, бір үлкен әлгі мал қорасы алама, сүт фермасын ашама, сондайға. Сонда біз енді қарайтын болсақ, ондай мына бүкіл әлемде енді барлық енді көп мемлекеттің мына шарттарын мына осы жүйені біз қарап шықтық, талдап. Сонда негізінде мына мысалы Кернский группа бар мемлекеттер. Олар мүлдем мына әлгі осындай әлгі заттарға мына өніммен есептеледі. Мысалы, 1 гектарға, 1 басқа, 1 тоннаға, 1 килограммға ондай субсидиялар мүлдем бермейді. Және де бұл олардың беретіндігі мына ВТО-ның мына шарттарымен жасыл корзина дейміз. Мына инфраструктура мәселелері шешіледі. Немесе мына салық мәселелері, немесе мына ғылыми зерттеу, мына инвестициялық мына жеңілдіктер. Сондай түрлерін есептейтін болсақ, барлық жоғы сол 12-15 субсидиямен шектелуге болады. Қалған мына бізде қазір 60 субсидияға жуық субсидиялар бар түрлері. Соның барлығын қысқартып, бірінші жағынан енді қысқартқанда біз оның әлгі түрлерін қысқартамыз. Бірақ оның ақша қаражат көлемін біз көбейтуіміз керек. Ол егер де мына субсидиялар осындай тиімді болып, осындай мына нәтиже беретін болса, мына шаруашылықтарға осындай әлгі жаңа жол ашатын болса, онда бұл ана қаражатты көбейтуге болады. Арман Қайратұлы, түсінікті. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тағы да тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоюыңызға болады. Ассалаумалейкум. Уағалейкум салам. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен мына Арман Евниевке бір сұрақ қойғым келіп отыр еді. Мен мына оңтүстік Қазақстан облысы Мақтаарал ауданынан звондап тұрмын. Мен бұл ауыл атамекен ауыл әкімшілігіндегі мал дәрігерімін. Бізде мынау жеке-жеке паталар бар. Біздің жалғыз оңтүстік Қазақстан емес, солтүстік облыстарда да мынау басқа Алматы, Жамбыл облыстарында да ауылдардың барлығында падаға шығады мал. Әр шаруада бір-бір екі-екі малдан бар. Ал соны асылдандыру жөнінде ірі шаруашылықтарға ғана қолайлы болады жеке-жеке бұқа алу. Ал жеке-жеке адам оны шамас келмейді. Сол үшін жеке-жеке әр ауылға, әр падаларға бір-бір бұқа берілсе асыл тұқымды, сонда халықтың қолындағы малдың бәрі асылданар еді. Мен сұрағым осы кісі қандай жеңілдіктер бар жеке шаруаларға? Жақсы, түсінікті. Сұрағыңыз түсінікті. Енді мәселе түсінікті. Шында да ондай мәселе бар. Бірақ та әр аумақтарда бұл мәселені шешімдерін тауып жатыр. Мысалы, мынау жергілікті әкімшіліктер манағы осы сұрақ қойылғанда мына дәл солай кейбір ауылдарда жасап жатыр. Ол енді ауылда өздері бірігіп осыны тіршілікті жасап жатыр. Бірақ та енді бұл жерде екі бағыт бар да, екі бағытпен жұмыс істеуге болады. Біріншіден манағы енді шында да бір әлгі асыл тұқымды мына бұқаны алып, ол енді осы жердегі бір әлгі бір кәсіпкер болу керек. Осы енді бизнес қой, енді бизнестің бір түрі ғой, сол бизнеспен айналысуға. Ондай вариант бар. Екіншіден, екінші вариант ол мына
сол жердегі кәдімгідей әлгі енді мына ұрықтандыру мәселесі бар. Оны бұрында ондай болатын, қазірде ондайды жасауға болады. Сонда нақты әлгі бұқан менес, мына қолдан ұрықтандыру деген сондай бағытпен жұмыс істеу. Жақсы, түсінікті. Бізде тағы да көрермен бар екен, хабарласқан. Тыңдап тұрмыз сізді. Эфирдесіз. Ассалаумалейкум. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумалейкум. Кеш жарық. Аха, мына кісіге сұрағым бар еді, мен Алматы облысы Ақсу ауданынан звондап тұрдым. Есімім, түсінікті. Есімім Сержан болады, мен мына 170-ті тірғарым бар. Жайлы жерім бар, 340 гектар. Осының мына құдық жөндегі мына қазіргі нелеріңізге мен көңілім толмайды, мына ақша құю керек екен алдын ала. Осыған біздің мына жеке қожалықтардың, шаруа қожалықтары әзірге жетпей жатыр. Осыған мемлекеттен қандай тиімділік болады екен, осы жөнінде білейін деп едім. Сұрағыңыз түсінікті, қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Иә, енді ол солай бекітілген бағдарлама бар. Мына шығындардың, мына құдық салу үшін шығындардың 80% бюджеттен қайтарылады. Енді көптеген осы үлкен осы саланы дамыту, мына жайылым жерлерді қолдану үлкен осына серпініс көрсетті. Көрсеткіштер жаман емес жалпы. Енді шында да мына енді кейбір осындай шаруашылардың көңілдері толмайтын шығар. Оны енді нақты қарау керек ана жерде қалай. Мысалы енді жалғыз емес шығар бұл шаруашылық. Жақсы, түсінікті. Енді уақытымыз аз қалған шығар. Жобалық офис бағдарламасы туралы жаңадан ашылған. Айтып өтсеңіз. Иә, соны мына жаңа мәжіліс алқасында осыны біз жариялап айттық. Бұл не? Бұл мына бізге екі мүмкіншілік беріп отыр бұл жобалық офис. Біріншіден мына жалпы жобалық менеджмент деген мына ол бүкіл әлемдегі әбден мынау бизнес қолданатын осындай инструмент. Ол мына үлкен жобалардың мына міндетті түрде әлгі мына қойылған нәтижеге жететін осындай енді инструмент, механизм болады. Ал біз бұлмен шектелмей, енді мына жаңа айттық қой, үлкен мақсаттар қойылды, соларға жету үшін біз мына бүкіл жұмысымызды 9 бағытқа бөлдік. Сол әр бағыттың мына вице-министр болып, оның осы бағыттың жетекшісі болып өзіне міндет алды министрдің алдында. Екіншіден арнайы біз адам бөлдік, бүкіл мына ағымды жұмыстардан босатып, сол офиске кәдімгідей ол мынау біздің ғимаратта емес, мынау көрші ғимаратымызда орналастырдық. Сол жерге барып, кәдімгідей таңнан кешке дейін бір адам жұмыс істейді. Нақты осы бағытпен. Және екіншіден біз сол жерде осы офисті біз кәдімгі мынау әлгі ақыл алаң деп айтуға болады, мына диалоговый площадка дейміз ғой. Сол жерде мына бизнес өкілдерімен, мына неше түрлі кәсіпкерлермен, кәсіп мына одақтармен сол жерде кездесіп, манағы кейбір осына кезген келген мәселелерді талқылап, сол жерде соның шешімін тауып, әлгі оны тағы да әлгі ешқандай әлгі неге жібермей, сол жерде отырып кәдімгідей құжаттарды жазу, дайындау. Сол ешқандай қат жоқ, бюрократия жоқ, сол жерде бүкіл шешімдер талқыланады, қабылданады. Сол мынау шешімдердің тез арада қабылданып, мына әсер ететін мүмкіншілік бізге ашып отыр. Жақсы, Арман Қайратұлы, түсінікті. Біраз сұрақтар қалды. Біз өкінішке қарай уақытымыз таяп қалған екен. Студиямызға келіп, пікіріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, студияда болған Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығының бірінші вице-министрі Арман Евниев. Сау, саламат болыңыздар.